14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббиль аламин. Вассалату вассаляму аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахби ажмаин. Ассаламу алейкум, аса қадірлі, құрметті көрермендер. Бүгінгі жұма уағызының тақырыбы ата-анаға құрмет, ата-анаға қызмет. Ислам діні Алла Тағала тарапынан адам баласына бұл дүниеде де бақытты, ахиретте де бақытты қылу үшін жіберілген ең соңғы, ең таза, ең хақ, ең керемет дін. Бұл азиз дінімізде ата-анаға құрмет көрсету, ата-ананы сыйлау, ата-ананы ардақтау, ата-анаға көрсетілетін құрмет ерекше. Алла Тағала Құран кәрімде Алла Тағалаға серік қоспаңдар және ата-аналарыңа жақсылық жасаңдар дейді. Бұл аятта байқап тұрсақ, Ұлы Алла Тағала әуелі өзіне құлшылық жасауды және өзіне ешқандай ортақ пен серік қоспауды бізге әмір еткен болса, іле-шала өзінен кейін біздерді дүниеге әкеліп, біздің бар қиыншылығымызға, ауыртпашылығымызға көніп, мехнаттанып, бізді өсірген, баққан, қаққан, асыраған ата-анамызға құрмет жасауды, оларды ардақтауды, сыйлауды бұйырады. Және бір басқа аятта Алла Тағала, егер ата-аналарыңның біреуі немесе екеуі де жандарында қартайса, оларға тіпті үф деп те кейіс білдірмеңдер. Керісінше, я жаратушы ием, бізді қалай кішкентай кезімізде асырап баққанда ата-анамыз сабырлы болса, біздердің де ата-анамызды бағып қағуда, оларды құрметтеуде бізге сабыр бере көр деп тілеуді үйретеді. Сондықтан да перзенттің ата-анасының алдындағы міндеті өте зор. Және бір перзент өзінің ата-анасын құрметтеп, сыйлап, ардақтап, сол кісілерге қызмет жасап, ықыласына бөленіп, батасын алса, ол перзенттің бұл дүниеде және ақыретте де маңдайы жарық және де жолы болады. Алла Тағала өз жаратқан пенделеріне біздің дүниеге келуімізге себепкер болған ата-аналарымызға сый құрмет жасауды ерекше бұйырады. Және Құран кәрімнің тағы бір аятында Алла Тағала біз адам балаларына, ата-аналарына, әке-шешелеріне жақсылық жасауды бұйырдық дейді. Бұл Алланың тікелей бұйрығы. Сондықтан да азиз дінімізде Алла Тағалаға құлшылық жасап, Алла Тағалаға ғибадат қылу қаншалықты маңызды, сауапты болған болса, өзімізді дүниеге келген ата-анамызға құрмет көрсетіп, оларды сыйлау ол да маңызды. Ата-ананы сыйлау, құрметтеу өте үлкен сауапты іс. Сондықтан да ата-аналарымызды біз жәннаттың жолдамасы ретінде білуіміз керек. Ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның азиз хадистеріне тоқталатын болсақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам біздерге үмметтеріне ата-аналарымызға сый құрмет жасауды ерекше бұйырады. Яғни ата-ананың баласының алдындағы еңбегі зор. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға бір жас жігіт келіп, «Я Алланың елшісі, менің жақсылық жасауыма әуелі кім лайықты?» деп сұрайды. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам «Анаң» деп жауап береді. Әлгі сұрақ қойған сахаба түсінікті болды, «Я Расулалла, әуелі бірінші анама жақсылық жасайды екен, оны ардақтап құрметтейді екен, оған қызмет қылады екен. Енді екінші кімге жақсылық жасаймын?» дегенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам тағы да анаңа деп жауап берді. Түсінікті болды, я Расулалла, үшінші кімге жақсылық жасаймыз дегенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әлгі жауабын қайталап анаңа деп айтты дейді. Әлгі жас жігіт одан кейін я Расулалла кімге жақсылық жасайын деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әкеңе, одан кейін басқа туыстарыңа жақсылық жаса деп бұйырды дейді. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір нәрсені бірнеше мәрте қайталаған болса, бұның маңызының
зорлығында және де өте бір маңызды және өте бір қадірлі іс екендігін бізге білдіру үшін айтқан. Осы хадиске сүйене отырып ғалымдарымыз неге пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам анаңа, одан кейін барып әкеңе және басқа туысыңа деп айтты дейді. Себебі анамыз бізді 10 ай құрсағында көтереді. 2 жыл білегінде көтереді және өмір бойы жүрегінде көтереді. Анамыз біздерге жүкті болып жүрген кезде түн ұйқысын 4 бөліп, тіпті дұрыстап жата алмайды. Керек десе, қалаған тамағын да жей алмайды. Және де көп деген тауқымет, мехнат, қиыншылықтар көріп біздерді көтереді. Ол басқа, ал енді дүниеге әкелген кезде аналарымыздың көретін қиыншылығы тіптен бөлек және тіптен қиын. Ата-аналарымызды бағуға, оларға қарауға, оларға қызмет жасауға таласуымыз қажет. Сондықтан да ата-аналарымыз бар болса, қадірін білуіміз қажет. Ал егер ата-аналарымыздың біреуісі немесе екеуі дүниеден өткен болса, перзенттік борышымыз ретінде ол кісілерге Алладан жарылқау, мейірім тілеп, әрқашан, әрдайым дұғамызда ұмытпауымыз қажет. Әкеге қызмет жасау мәселесіне келетін болсақ, ол да өте маңызды. Әрине, анамыздан кейін біздерге ақысы өткен, біздердің қарыздар кісіміз ол біздің ардақты асқартау әкелеріміз. Себебі әкелеріміз бізді бағамыз деп, бізді өсіріп, қатарға қосамыз деп көптеген қиыншылықтар мен тығырықтарға тірелді, бірақ жасымады. Өздері дәмсізін жеп, біздерге дәмсізін жегізді. Өздері ескісін киіп, біздерге жаңасын кигізді. Өздері арзан киіп, біздерге қымбатын кигізді. Яғни өзінің бауыр еті баласын қатардан қалмасын. Дүниеге алып келгеннен кейін әкелік борышымды барынша шамам жеткенше осыны жеткізем деп тырысты. Сондықтан да бізде әкелеріміздің алдында борыштарымыз, қарыздарымыз. Біздің бұрынғы өткен бабаларымыз Мекке мен Мадина жердің іші алыс сапар дейді ғой барған кісі. Атаңның мен анаңды құрметтесең, Мекке болып табылар үйдің іші деген екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: "Үш кісінің дұға тілегі еш күмәнсіз, еш кедергісіз қабыл болады. Ол ата-ананың дұға тілегі" дейді. Яғни, сол үш кісінің бірі ата-ананың дұға тілегі дейді. Ал енді біз білеміз, ешбір ата-ана өзінің перзентін, баласын, қызын жаман болсын деп тілемейді. Әрқашан да ата-ана бала-шағасының жақсылығын, игілігін, жетістігін, тіпті өзі көрмеген қызықты, өзі жетпеген жетістікке осы бала-шағам жетсе екен деп жатса да, тұрса да Алла Тағаладан тілеп жүреді. Ата-анамызға барынша қызмет жасап, ол кісілердің ықыласына бөленіп, батасын алған азаматтар, азаматшалар иншалла бұл дүниеде де ахиретте де ол кісінің жүзі жарық, өмірі абат болмақ екен. Өкінішке орай біздің қоғамымызда қарттар үйі, жетімдер үйі деген күн санап артып келеді. Ал біздің сайын даламызда үлгі мен өнеге толы тарихымызда даламызда түрме болмаған. Жетімін жылатпаған, жесірін қаңғытпаған. Ата-анасын қарттар үйіне беру деген ешбір бабаларымыздың ойына кіріп шықпаған. Ал енді сондай бір заман келіп, өздерінің ата-анасын өз қолымен апарып қарттар үйіне тапсырып жатқан жағдайларға көзіміз куә болып, құлағымыз естіп жүр. Ал енді біздер ата-аналарымызды құрметтеп сыйлауымыз керек. Өйткені бабамыздан қалған сөз бар: "Ата-анаңа не көрсетсең, бала-шағаңнан соны көресің" дейді. Яғни біз қартайып, қалжырап, шау тартқан кезде бала-шағамыздан қандай мәміле көргіміз келсе, бала-шағамыздан қандай құрмет, қызмет көргіміз келетін болса, бүгін біз сондай ата-анамызға құрмет көрсетуіміз керек, сыйлауымыз керек. Яғни біз ата-анамызға жақсылық жасауымыз керек. Бір ғибратты оқиға ретінде айтылады. Қартайған әкесін дастарханның басында өзі қасық ұстап тамақ шетіндей дәрежеден кетіп, қол дірілдеп ішкен тамағын төгетін уақытқа келген кезде баласы мен келіні әкесін дастарханнан бөліп, оған ағаш табақ пен ағаш қасық жасап беріп,
оны бөлек жеткізетіндей дәрежеге жеткізді. Содан кейін біраз уақыт өткенде әкесі баласы әкесін, яғни немересінің машинаға салып алып, көлікке салып алып, ұзақ бір жерге апарып тастайды. Сонда баласы: "Әке, мына жолды мен жақсылап көріп алайын" дейді. Сонда әкесі таң қалып: "Балам, бұны не қыласың? Саған не қажеті бар?" дегенде, "Сізде қартайған кезде мен де сізді шеге әкеп тастамаймын ба? Сондықтан да мен бұл жолды жаттап алуым керек" дейді. Сонда әлгі ақсақалдың баласы қатты ойланып, өзінің істеген күнәсіне өкініп, әкесін барып, қайтадан алып, кешірім сұрап, үйіне алып келген деседі. Сондықтан да біз ата-аналарымызды барында құрметтеуіміз керек. Өкінішке орай, тірі кезінде сыйлай алмай, құрметтей алмай, ал енді ол мүмкіншіліктер, ол біздің қолымыздағы байлықтар бұл дүниеден кеткеннен кейін жылап сықтаудың, оның басына мәрмәрдан зәулім-зәулім қабір тұрғызудың ешқандай да пайдасы болмайды. Сондықтан да ол кісілердің көзі тірісінде біз барынша сыйлап құрметтеуіміз керек. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мінберге шыққан кезде өздігінен әмин деп айтты. Екінші баспалдақты басқанда тағы да әмин деді. Үшінші баспалдақты басқанда тағы да әмин деді. Намаз бітіп, құтпа оқылғаннан кейін сахабалары: "Я Расулалла, сіздің өздігіңізден әмин деуіңіздің себебі не?" дегенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям былай деді: "Мен бірінші баспалдақты басқанда маған Жәбірейіл періште келіп, ата-анасы қартайып, ол ата-анасына қызмет жасап, асырап бақпаған перзент қорласын, сорласын, тұмсығымен жер сүйсін" деп айтты. Мен де әмин деп айттым. Екінші баспалдақты басқанда Рамазан айы келіп, сол Рамазан айында ораза ұстап, Алланың мейіріміне бөленіп, күнәсі кешірілмеген пенде қорласын, сорласын, тұмсығымен жер сүйсін деп айтты. Мен де әмин дедім. Үшінші баспалдақты басқанда: "Ей Алланың елшісі, сенің атың аталғанда саған салауат айтпағандар қорласын, сорласын, тұмсығымен жер сүйсін" деп айтты. Мен де әмин дедім деген. Қарап тұрсақ, осы айтылған үш нәрсе де, яғни сауап жасаудың біздерге мүмкіншілігі науқан екен. Сондықтан да біз ата-аналарымызды барынша сыйлауымыз керек, құрметтеуіміз керек. Ешбір адам баласы ата-анасынан сақал-мұртпен туған жоқ. Ешқайсымыз аспаннан салбырап түскен жоқпыз. Біздің осындай дәрежеге жетіп, өсіп өркендеуімізге ата-анамыздың сіңірген еңбегі шексіз. Олардың біздер үшін тартқан тауқыметі қаруар. Сондықтан да біз өзіміз болдық, өзіміз толдық деп ойламай, сол ата-аналарымызды сыйлап, ата-аналарымызды барынша құрметтеуіміз керек. Біз өзіміз күнделікті көріп жүрген күйбең тіршілікте ата-анасын құрметтеп, ата-анасын сыйлаған ер мен қыздардың бағы дүркіреп жанып, өмірінде үлкен жетістіктерге жетіп жатқанын көреміз. Ал енді ата-анасын сыйламай, оларды құрметтемей, тіпті ата-анасына қарсы шығып, оларды қорлаған адамдардың түбінде опық жеп, қатты өкінішті күй кешіп жатқандарына да біз куәміз. Сондықтан да біз ата-аналарымызға қарыздармыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға бір жас жігіт келіп: "Я Расулалла, мен ауқатты бай жігітпін. Алайда менің әкем менің дүниеме араласып, мынаны мына жерге жұмса, мынаны мына жерге жұмса" деп айта береді. "Мен әкемнің тілін алуға міндеттімін ба?" дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Сен де, сенің мал дүние мүлкің де әкеңдікі, сондықтан да қалай жұмсаймын десе, бұл әкеңнің өзі біледі" деген екен. Сондықтан да біз ата-аналарымызды құрметтеп, сыйлап, барынша перзенттік парыздарымызды, міндеттерімізді орындауға тырысайық. Алла Тағала ата-аналарымызды аман қылсын және сол ата-аналарымыздың батасын алатын, қызметке жарап, сол ата-аналарымызды риза қылатын ұл қыздардан болуымызды баршамызға Алла Тағала нәсіп етсін. Ахиру дауана әлхамдулиллахи раббиль аламин.